Ассалаумалейкум, қазақ елі. Менің атым Жанаділ Байдарбек Ахметұлы. Мен Қазақстанның азаматы болам. Кеше мен Аман Кизет деген YouTube-та бір канал бар. Сол жерге өзімнің видео жолдауымды жіберген болатын орыс тілінде. Ол жерде айтқан сөзім, қазақстандықтар бәріміз бірігейік. Болып жатқан келеңсіз жағдайлармен әділетсіздікпен күресейік, бірігейік, заңды бұзбайық, белсенді болайық деген сияқты сөздер айтқан. Енді сол видеоны көрген адамдар пікірлерін айтып отыр, комментарий дейді ғой. Сосын маған бір жеке байланысқа шығып, көп нәрселер айтып отыр енді. Сен неге орысша сөйлейсің, қазақ емессің ба? Намысың жоқ па? Немесе сен неге бүлік шығарып отырсың? Тыныш жүрсейші деген сияқты сөздер айтып отыр. Біріншіден айтқым келеді, мен қазақпын. Қазақ, ұлтым қазақ. Қазақстанда туылған, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы болған. Алматы қаласында жұмыс істеп, осында өмір сүріп жатқан жайым бар. Отбасым бар. Екі қыз тәрбиелеп отқан әкемін. Үлкен қызым мектепке барады, екінші қызым балабақшада. Енді мен ол видеоны не үшін жолдадым? Енді Қазақстанның азаматы болғандықтан, мен осы зайырлы демократия мемлекет болғандықтан өз азаматтық позициямды, пікірімді осы видео арқылы айтқым келді, білдіргім келді. Мен ешқандай заңға қайшы немесе бір бүлікке шақырған жоқпын, мародерство істейік деп жатқан жоқпын, төңкеріп тастайық, қиратайық деп жатқан жоқпын. Менің бар айтқым келгені, көріп отырсыздар қандай әділетсіздік болып жатыр. Астанадағы жағдайды білесіздер, өткенде болған, жанып кеткен бес нәрестені. Тек қана ол емес, Айгүл Ақберді деген азаматшамызды көрдіңіздер, естіп отырсыздар, көріп отырсыздар. Әділетсіздік осындай белең алып жатқанда неге біз белсенділік танытып қарсы ойымызды айтпасқа? Айтайық, айтатын жерде, көрсететін жерде көрсетейік, бірлікке шақырайық, бір-бірімізді қолдайық. Ертең біздің де басымызға осы нәрсенің түспеуіне ешкім кепіл бере алмайды. Маған көп деген азаматтар айтады, жаңағы таныстарым бар, оның ішінде танымайтындарым бар. Сендер мынау танағасынан кіріздеп отырсыңдар, еліміз тыныш, жұртымыз аман кезде сендер бір бәле іздеп отырсыңдар, неге ондай нәрсеге шақырасыңдар деген сияқты пікір айтады да, осы күндеріңе зар болып қаласыңдар ертең. Соғыс болып жатқан жоқ, басқа болып жатқан жоқ, риза болсаңдар, шүкір етсеңдерші дейді. Мен оларға айтқым келетіні, сіздер бізді осылай белсенділік көрсетіп отырған азаматтарды, өз ойымызды заңның шеңберінде өз пікірімізді айтып отырған азаматтардың аузын жауып, сіздер оларға тоқтау айтып, қарсылық көрсетіп, сіздер өздеріңіздің сауатсыздықтарыңызды көрсетіп отырсыздар да. Неге? Өйткені қазір қай жерге жұмысқа тұрмасаң да, қай жерге оқуға түскің келсе де, кез келген мемлекеттік орынға барып, мекемеге барып жұмысқа тұрғың келсе, міндетті түрде сенен ақша сұрайды, немесе таныс керек. Қысқасы, пара беріп, пара алып қана тіршілік етесің да бұл Қазақстанда. Немесе біреудің жаңағы жуынысын жеп, соны мақтап, соның табанын жалап, сөйтіп көтерілесің. Басқа ешқандай жол жоқ, жол көріп тұрған жоқпын. Жасым 30-да, бірақ осы кезге дейін мен бір саналық, адал жолмен көтеріліп отқан адамдар ше. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды, халық бекерге айтып отқан жоқ. Адамдар бекерге қарсылық білдіріп отқан жоқ. Өйткені бұл нәрсе, бұл бүлік,
бұл коррупция деген нәрсе Қазақстанды белең алып кеткен нәрсе. Бұл бүгінгі біздің проблемамыз, ортақ проблемамыз. Енді былай өздеріңіз ойлап қарасаңыздар, біз әлемдік деңгейде ешқандай бір мақтанатын бір жаңалық ашқан жоқпыз. Қазақстан мемлекетші, Қазақстан халқы. Неге? Өйткені бір технологияда ешқандай бір ойлап тапқан техникамыз жоқ. Медицинада ашқан жаңалығымыз жоқ әлемдік деңгейде. Немесе бір экономикадан бір айтарлықта ешқандай бір жетістігіміз жоқ. Неменесіне мақтанамыз? Неге біз анау өзімізді Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан немесе жаңа Сириямен салыстыруымыз керек? Айтады ғой, жаңа Сириядағыдай болмағанына Құдайға шүкір де, Қазақстанда бәрі бейбіт деп. Ертең Сирия сияқты боламыз, осылай отыра берсек. Неге өзімізден төмен, жағдайы төмен сондай мемлекеттермен салыстырамыз біз? Неге біз өзімізден жоғары, дамыған мемлекеттермен салыстырып, солармен бәсекелесуге ұмтылмаймыз, әрекет қылмаймыз? Кешегі мынау бізбен қатар Совет үкіметінен бөлініп шыққан Прибалтика мемлекеттері, көріп отырсыздар ғой бүгін экономикалық жағдай қандай керемет, бізге қарағанда әлдеқайда жоғары. Өмір сүру деңгейлері бізден қайда жақсы? Неге соларға қарай, соларды үлгі тұтып, сол жаққа қарай ұмтылмасқа? Арменияны көріп отырсыздар, Грузияны көріп отырсыздар. Бейбіт түрде өздерінің дегеніне жетіп отыр халық. Халықтары, өйткені олардың халықтары өте белсенді, бір-бірінің аузын жаппайды. Бір нәрсе айтайын десең, ауызды жабасыздар. Ауызды жаппаңыздар. Үндеме, үндеме деп келесіздер. Осы үндемегеннің кесірінен осында жағдайға жетіп отыр. Осы нәрсе біздің түбімізге жетеді. Осылай үндемей жүре берсек. Ауыз біршілікке, белсенділікке шақырамын. Әрқайсыңыз қолдарыңыздан келгенінше өздеріңіздің деңгейлеріңіз, білімдеріңіз, шамаларыңыз жеткенше үлес қосыңыздар, әрекет қылыңыздар, айтыңыздар, көрсетіңіздер. Тоқтатыңыздар, шақырыңыздар. Мен осы нәрсені айттым келет, осы нәрсеге шақырғым келет. Басқа ешқандай ойым жоқ. Ешқандай да жетістікке жетпегеніміз рас, өкінішке орай. Мен өзім кино саласында жұмыс жасаймын. Алматы қаласында Темірбек Жүргенов деген Қазақ ұлттық өнер академиясын кино және телевидение, режиссер-аниматор мамандығы бойынша білім алған, сол жерде бітірген, сол мамандық бойынша жұмыс жасап келем қазір, шамамыз келгенше. Бір мақтанып айтатындай, бір Оскар алған фильміміз жоқ осы егемендік алғалы беріше. Енді немізбен мақтанамыз біз. Рас, спортта бір жетістіктеріміз бар, белгілі. Бірақ көп деген салада біз артта қалып баратқан мемлекетпіз. Мынау қоғам белсенділерін білесіздер, қазір шығып жатыр. Сөйлеп жатыр ол кісілер, бірлікке шақырып жатыр. Солардың аяғынан тартпаңыздар, керісінше қолдаңыздар, демеңіздер, демеу беріп соларға. Қай жерде бір қоғамдық мәселе шешіліп жатыр, немесе бір бірлікке шақырылып жатыр, акиматы бар ма, жаңағы басқасы бар ма, қай жерде бұндай халықтың пайдасына, халықтың бір мүддесі қорғалып жатқан бір жиналыстар болса, сол жерге барыңыздар, қатысыңыздар, айтыңыздар, бір-біріңізді шақырыңыздар. Әрқайсыңыз өз азаматтық позицияңызды білдіріп, айтып, осы интернет арқылы, YouTube арқылы, Instagram арқылы білдіріңіздер. Оған сіздердің толықтай праваларыңыз бар. Сіздер ешқандай заңды бұзып жатқан жоқсыздар. Жастарға айтарым, жастар. Интернетте жартылай жалаңаш қыздардың өмір баянын жаңағы зерттеп, соларды
әңгіме қылып отырмай, бір кәрістің сериалындағы кәрістердің кәріс актерларының аттарын жаттап алмай, мынау өзіміздің батырларымыздың, қоғам белсенділеріміздің жасаватқан ерліктерін қараңыздар, көріңіздер. Ертең сіздердің болашақтарыңыз, ертеңгі болашақтарыңыз шешіліп жатыр, бүгін шешіледі. Осылай жүре берсеңіздер кеш болады. Ойланыңыздар. Саясатқа қатысыңыздар. Ойларыңызды айтыңыздар, біліп жүріңіздер болатқан нәрселердің бәрін. Мынау Болат Атабаев деген Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткерін білетін шығарсыздар бәріңіз. Ол кісі қазір Германияда саяси қашқын десек те болады. Сол кісінің бір айтқан сөзі бар. Коррупция наша национальная идея дейді да Қазақстанда. Мынау коррупция біздің ұлттық идеямызға айналып кеткен да қазір. Осы коррупцияны тоқтатудың орнына біз көптеген мынау Қазақстанның азаматтары керісінше осы жүйеге кіріп, коррупция жаңа біреуге пара беріп, пара алып, көтеріліп жаңа бір белгілі бір шенге жетіп алған мақтанады да, мақтан тұтады. Бұл мақтанатын нәрсе емес, бұл ұят нәрсе. Бұл намыссыздық барып тұрған. Анау бір шетелдің списанияға шығып кеткен, ескірген машинасына отырып аласыздар. Бір 3-4 мың долларға сатып алып. Сосын бір 8 сотық жерге салған үйлеріңізге мақтанып, бір жетістік деп ойлайтын шығарсыздар. Бұл жетістік емес. Сіздер мынау ғылыммен айналысып, технологиямен айналысып, немесе бір үлкен бір жаңалық ашқан жоқсыздар. Сіздер жай ғана бір мінген машиналарыңызбен жаңа бір бастыққа жағымпазданып жеткен жетістіктеріңіз мақтанбаңыздар. Құрдымға кетеміз, ағайын. Бірігейік, бір тудың астында жиналайық. Енді сөзімді қорытындылай келетін болсам, біз қазір өзімізден де өтіп кеткен қорқақ, өз пікірін айта алмайтын, өзінің жаңа азаматтық позициясы жоқ, өтірікші, жағымпаз, әлсіз, қорқақ ұрпақты тәрбиелеп отырмыз. Солай болады, егер осылай отырсақ. Бізден де өткен қорқақ ұрпақ пайда болады ертең біздің артымыздан. Біз соларға осындай үлгі көрсетіп отырмыз. Өзіміздің жаңағы қорқақ жаңағы бейғамдығымыздың кесірінен. Сондықтан бірігейік. Тек қана бейбіт түрде болсын барлығы. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын, ауызбіршілік болсын, ағайын туыстың арасы тату болсын. Мемлекетіміз дамысын. Сау болыңыздар.